Сізбен бірге мен, Айерке. Біз бүгін қалай видеоға сурет қоюға болатынын үйрететін боламыз. Ё-моё, моё. Осы галереяға кіріп, видео түсіріп жатқан жеріңізді, видео түсіріп жатасыз. Одан кейін аяғын суретке түсіріп аласыз. Одан кейін мен өзім InShot-пен жасаймын, басқа программамен де жасауға болады. InShot. Кірмей жатыр ма? Тоқтат, кірмей. А, міне, кірді. Мен өте оп-оңай жолмен көрсететін боламын. Өзіңе қиын жолдармен ба? Хромнан емес, фотоға басамыз. Және де керек суреттерді алып аламыз. Міне, маған осы сурет керек. Енді біз жазамыз. Мен өзім выживание түсіріп жүрмін. Қазір бүйтеміз. Сосын маған текст дегенге басамыз. Так. Выживание дейміз. Выживание деп жазамыз, бүйтіп қоямыз. Сіздер басқа видео түсірулеріңіз де мүмкін. Элдар да қойсай. Сосын мен төртінші бөлім түсіріп тастадым уже. Соны. Сосын мына жаққа оны бүйтіп қоямыз. Ой. Оны да қылып қой. Ана қалта тұр. Ол видеода өзі итін өлтіріп алған, сосын мен сөйтіп жазамын. Итін, так, ит, ит. А? Ладно, өлтіріп алды, итін өлтіріп алды. Өйстіп қоямыз. Оны мен қазір скриншоттап жасауға болады. Мен қазір скриншот етіп аламын, күте тұрыңдар. Міне, мен скриншот еттім, суретке түсірдім. Оны нету үшін көп уақыт кетеді, сосын кетпесін деп мен скриншот ете саламын. Сосын изменить дегенді басамыз. Міне, изменить, обрезка дегенді басамыз. Былай қиып аласыздар, болды да. Енді сосын сохранить деген басамыз. Сохранить. Міне, сохранение етілді. Енді бізге ол видеоны ютубқа салу керек. Аз, күте. Мына видеомды бүйтіп саламын. Мына басамыз, мына видеоны. Одан кейін мынаны. Так, название ға жазамыз. Выживание. Так, выживание. Майнкрафт. Майнкрафт деп жазамыз есіп. Майнкрафт. Қазақша. Ау. Бұны бәрі білсе не болады? Міне. Бүйтеміз. Загрузить басамыз. Загрузить. Достар, бұл қазір көп ана нетіледі, сондықтан мен паузаға қоя тұрамын. Достар, мен паузаға қоймай ақ қояйын деп шештім, өйткені мен паузаға қойып уже күту үшін ішім пысып кетті. Достар, мен бұны хромнан емес, аны біз творческая студиядан жасаймыз, оп оңай жолмен. Каналыма жазылып, лайк басып кетеміз. Пицца. Не істеп жатсың? Достар, мен қалай телефонға Майнкрафт жазуға болатынын үйретейін бе? Комментке жазып кетіңдер. Ана видео ма? Ана білемін мен. Ой, блин, мынаған кіріп кетті ғой. Майнкрафт өшіріп па? Блин. Иә. 70, 71 болып отыр. Не? Мына менде уже нелерде мен қойғанмын мына сурет. Аяру. Ливания. А не істе Бір. Голова. Сосын жаза аламыз ба? Голованы ма? Голова. А видеоны білесің ба? Білемін. Міне, 81, 82 болып жатыр. Мен паузаға дейін қоя тұрайын. Достар, мен да 97, 98 аз қалды. Аяру, GTA деш? GTA. 5. Міне, қас болып жатыр. Ал сен оригиналсың. Ал сен Так. оригинал. Что-то мынау болмай жатыр ғой деймін. Ха-ха де. Қазір бізге мындай керек болады. Ету үшін. А, ладно, қыз. Ол Айбай. міне. Салынды видео. Міне. Енді біз шығамыз да, так, творческая студияға кіреміз. Мама. Бұл ютуберлерде болу керек. Бұл одан кейін керек видеоларыңызға сурет бүйтіп басасыз видеоларыңызды. Қара. Сосын мына жақта ручка тұрады. Міне, ручка. Қазір көрсетемін, көре тұрыңдар. Мына ручка. Осы ручканы басамыз. Қара. Сосын мына жақта тағы да ручка тұрады. Қаз. Мына ручка тұр мындай. Соны Достар. басамыз тағы да. Сосын мына жақтағы свой значок деп тұрады. Соны біз Достар, бүйтіп осыған 3 басамыз. лайк жиналса, Айыр монстр дегенде сөйлетіп прикол жасайтын ба? Я? Жоқ. Мен Неге? жасай алмаймын. Сосын Сөйлетіп мында жасайсың керек мындай да. Оп-оңай ғой. Мен жасай алмаймын. Міне, осыны басамыз. Сөйлейсің болды. Сосын мындағы выбрать деген тұрады, соны басамыз. Міне, сосын сохранить деп тұрады, соны басып жібереміз. Болды. Енді қазір тоқташы. Так. Тоқта, тұрсық қойылды ма? Міне, қоймапты ол. Тұрсы. Қайтадан жасаймыз. Ручканы басамыз. Тағы мына жақта ручка бар, соны басамыз. Сосын изменить деп тұрады, соны қайтадан басамыз. Істемей қалады бұл кейде. Және де керек нелерді, не, суретті басамыз. Міне, выбрать деген басамыз. Және үстіде тұрған мына жақта сохранить. Қас. Достар, жаңа менде не өзі өшіп қалды. Сондықтан қайтадан түсіруге тура келді. Сондықтан мен қазір қоса саламын. Что-то мына болмай жатыр ғой. Ершін, деди. Қазір отырып көрсет көреміз ал. Деди. Так, каналымызды істейік. Тұрсы. О, міне, міне. Салыныпты. Иә, сен мен айыр кете салып